Шымкент қалалық сотында өткен жылы қаралған қылмыстық істер саны 2018 жылмен салыстырғанда 15,7 пайызға төмендеген. Яғни, былтыр қалалық сотқа жалпы саны 1976 іс келіп түсте, бұл тиісті мерзіммен салыстырғанда 368 іске азайып отыр. Алайда бұл көрсеткішпен қалада қылмыстар саны азайып кетті деуге келмейді. Себебі сотта қаралған істер төмендегенмен, есесіне ауыр қылмыстар саны артып, сотты болғандар саны 7,5 пайызға көбейген. Бұл туралы Шымкент қалалық сот алқасының төрағалары 2019 жылды қорытындылаған баспасөз жиынында мәлімдеді. 2019 жылдың қорытындысына арналған баспасөз жиынында алдымен Шымкент қалалық сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасының төрағасы Ербол Жанғазин баяндама жасап, саладағы көрсеткіштерге кеңінен тоқталды. Оның айтуынша, өткен жылы қалалық соттың қарауына түскен істер саны 15,7 пайызға төмендеген. Яғни 2018 жылы сот қарауына жалпы саны 2344 іс түскен болса, 2019 жылдың 12 айында келіп түскен істер саны 368 іске азайып, 1976-ны құраған. Десе де сот қарауына түскен істер азайғанымен, қаламызда ауыр және аса ауыр санаттағы қылмыстар саны артып отыр екен. Мәселен, бұл санаттағы қылмыстар саны былтыр 100-ге таяған. Яғни бізде мынау криминологиялық ахуал онша жақсы емес. Енді сол қылмыстар бойынша келтірген 690 ауыр қылмыстар. 690 қылмыстың оның 300 адам бас бостандығынан айырған сотталды. Яғни 43-47%. Яғни 44% деп айтуға болады. Бұл тең жартысы. Өйткені бұлар енді қалай дегенмен ауыр қылмыс жасап отыр ғой. Бұл жағдайда біз көп жағдайда бұл жәбірленушілердің пікірін нақты ескеріп отырдық. Өйткені жәбірленуші бұл қылмыстық процестегі ең негізгі тұлғалардың бірі, олардың пікірін ескеруіміз керек. Олардың пікірін де қорғаған қылмыскер, егер оның залалдың орнын толтырып жаңа зиянды өтесе, моральдық онда и кешірім беріп татуласқан жағдайларда әрине біз оны қоғамнан оқшауламаймыз. Осындай мәселелер болды. И ауыр қылмыстар бойынша әрине олар бір 20 қылмыс болды, олар бойынша барлығына аса ауыр санаты қылмыстарға сотталған болады. Сонымен бірге былтыр сот қарауына түскен істер аз болғанымен, есесіне сотталғандар саны арта түскен. Айталық, 2018 жылы 1254 адам сот шешімімен сотталған болса, былтырғы жылы сотталғандар саны 7,5% өсіп, 1348-ге жеткен. Бұл тұрғыда сала мамандары қылмыстық істе жазаға тартылғандардың басым бөлігі алаяқтыққа байланысты сотты болғандығын айтады. Шымкент қаласында өте мынау мүліктік адамдардың мүліктеріне байланысты әсіресе алаяқтық қылмысы қатты өршіген. Сондықтан сол алаяқтық қылмыстары бойынша, оның ішінде 193 баптың екінші бөлігі бойынша қылмыстың қайталануы белгісі болмаса да, біздің жаңа заң енді гуманистік тұрғыда келіп отыр ғой. Бірақ қарасаңыз, бірнеше анау қылмыстық көрініс болады да. Сондықтан олар анау қанша адам жылап жүр, солар аңқаудың есебінен нан жеген, көптеген алаяқтық қылмыс жасаған қылмыстар көбейіп кеткендіктен, біз оларға 45 адам жаңа бас бостан айыру жазасына сотталған екен былтыр. 45 адам ауыр қылмыс емес, орта ауырлығы дәрежедегі санаттағы қылмыстар. Баспасөз жиынында Шымкент қалалық сотының азаматтық істер жөніндегі сот алқасының төрағасы Мұхтар Пәрменов те баяндама жасап, өз саласы бойынша негізгі көрсеткіштерге тоқталды. Азаматтық істер бойынша да сот жүктемелерін төмендету бағытындағы шаралар нәтижесінде қаралған істер санында біршама азайған. Ал ең бастысы, тараптарды сотқа дейінгі татуластыру жобасы, яғни медиация бойынша бітімге келу көрсеткіші 2018 жылмен салыстырғанда 68%-ға өскен. Осы жобаны жүзеге асыру оң нәтижесін берді деп айта аламыз. 2018 жылы 1000-ға жуық шешілген болатын болса, 1180 болатын болса, медиация жаңағы бітімгершілік келісімді бекітумен аяқталған істердің саны 1779 құрап отыр. Бұл деген сөз, бүгінгі таңда азаматтар мына сотқа қатысушылардың бұндай баламалы тәсілдер, дауларды баламалы тәсілмен шешудің тиімділігін байқап отыр. Ол енді бұған әрине үлкен жұмыс жасалды, үлкен жұмыс атқарылды соттармен. Сонымен бірге азаматтық істер жөніндегі сот алқасының төрағасы өткен жылы қала бойынша жалпы саны 10,000-ға жуық әкімшілік іс қаралып, тиісті шешімдер шығарылғандығын атап өтті. Абай Марф, Абылай Айдарбеков, Айға қоғамдық телеарнасы.